أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله تعالى نورن شاشقان أولوغ ونيكايدن سلطان قاسيت رمضان بارشامزغا قطو بيري كيلدي بولسن الله سبحانه وتعالى قرآن كارندي أستعوذ بالله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم راسندا و الله ايمان еткендер сендердин алдыңғы үмметке ораза фарз етілгендей сендерге де фарз етілді деген тақвалыққа ізгілікке жақсылыққа жетесіңдер деп ақиқатында ораза ұстаушы адам осы рамазан айында өзін рухани тәрбиелейтін ай. Ораза ұстаушы жан ең негізгісі сақтану қажет. Бүкіл ағзаларын ораза ұстау. Бұған ас-саумның негізгі мағынасы тыйылу, арылу деген мағына береді. Ал ғалымдарымыздың сөзінде ораза ұстаушыны үш топқа бөлген екен. Бірінші топ жалпы ораза ұстаушы адам. Бұған жатады таң атқаннан күн батқанға дейін ішіп жемменен оразаны бұзатын барша амалдардан тыйылған адам. Екінші арнайы ораза ұстаушы адам. Бұған жатады ішіп жемнен өзінің шахуатын, көзін, қолын, аяқ барша амалдарын ораза ұстау. Үшінші бұл игілердің ізгілердің оразасы. Ішіп жеумен қатар өзінің шахуаты барша мүшелерін ораза қылу арқылы рухани жүрегімен сезіну. Ақиқатында Рамазан оразасы адам баласына тәрбие беретін ай. 30 күн оразадан кейін адам өзінің рухани тәрбиеленгеніне көз жеткізу. Себебі осындай ораза Алла Тағаланың құзырында қабылданған ораза. Мынау ақиқатында бір бауырларымыз оразамын деп жаңағы көзі зинадан, тілі ғайбаттан босалмайды. Мынау жаңағы қазіргі мына біздің қоғамдағы қара көз келіншек қыздарға көз зинасынан арылмай жатады. Шариғатымызда бір қарауға рұқсат деп, бір қарап сол аруды соңына дейін шығарып салатын жайттар болады. Ақиқатында бұндай ораза адамның рухани тазаруына, адамның күнәдан арылуына, сол Рамазанның сауабы Алла Тағаланың құзырында сөзсіз сауаптар кемел ардақта қайын. Қоғам болғаннан кейін, өмір болғаннан кейін біреумен ренжісіп қаламыз. Егер сіз Рамазан айында біреу сізге арыңызға, ашуыңызға келтіретін сөз айтатын болса, мен ораза едім деңіз. Яғни мен ораза едім дегеннің сөзінің өзі, мен өзімнің нәпсімді тежеушімін, өзімнің нәпсімді тоқтатушымын деген ұғым береді деген ардақты ғой. Қасиетті Рамазан айын 30 күн оразасын ұстап, бүкіл амалдарымызбенен, ағзаларымызбенен, іс-әрекеттерімізбенен ораза болуымызды нәсіп етсін. Ораза Алла Тағаланың құзырындағы ең ұлық ғибадат болғандықтан Алла Субхана ва Тағала оразаның сауабын мен өзім беремін деген. Алла Тағала ұстаған оразаларымызды жоғарғы деңгейде ізгілердің, ғалымдардың оразасына тең келетін оразаның қатарына жазсын. Уассаллаллаху аля хайри халқи Мухаммад, Раббана ва тақаббал дуа.